Францияда Рахат Би Абдысағин пьесасының әлемдік тұсаукесері өтті. Қазақ Моцарт атанған композитор бұл туындысын Францияның сыбызғылар оркестрінің тапсырысымен жазған. Ұжым жаңа концерттік маусымын осы шығармамен бастады. Париждегі опера залына сыбызға өйіне құмар жандар жиналды. Ол әлемдегі ең ежелгі музыкалық аспаптардың бірі. Алғаш рет алыстан келген ойлар пьесасы орындалды. Дүниежүзіне әйгілі қазақ композиторы оны арнайы сыбызғылар оркестрі үшін жазған. Ол ең ұлы жас композиторлардың бірі. Мен оны осылай атап жүрмін. Жас композиторлардың талайын көрдім, бірақ ол кәсібінің шыңына жеткен. Онымен тілдескен, оның музыкасын орындаған музыканттардың барлығы асқан дарынын мойындайды. Көптеген шығармалары секілді Рахат Би Абдысағиннің жаңа пьесасы математикалық дәлдік пен нәзік лириканың үйлесімімен ерекшеленеді. Орындау күрделі болғанымен тыңдауға жеңіл. Алғашында не боларын білген жоқпыз. Бүкіл оркестр орындамай тұрған кезінде өте қызық екенін көрдік. Бірақ ақырында түпкі нұсқасында қалай естілетіні түсініксіз болған. Техникалық тұрғыдан күрделі тұстары болған, бірақ жаттыққаннан кейін автордың ойын түсіндік. Менің ойымша шығармасы оркестрге қатты әсер етті. Музыкасы бірден өзіне баурап алды. 24 сыбызғышы орындаған алыстан келген ойлар пьесасының әуені заманауи, бірақ онда ортағасырлық еуропалық музыка мен ұлы дала мұрасы анық еслет. Франция көрермендері туындыны өте жылы қабылдады. Мен үшін бұл жұмбақ, өте таза әрі сезімтал. Осы музыкаға елігу керек, өйткені аспаптары сөйлеп тұрғандай, сыбызғылар оркестрін алғаш рет тыңдадым. Біз бүгін еліміздің азаматы, жас композиторы, дүниежүзілік шығармасының премьерасында куәгері болдық. Шетелде көрермен ретінде қазақ елінің әуендері құлағым естілгеніне ризамын. Сондықтан оның шығармасы шетелде орын алады деп ойлаймыз. Қазақ композиторының бұл туындысы сыбызғылар оркестрінің репертуарына енбек, ал үзінділері Франция сыбызғышыларының оқу бағдарламасына қосылатын болды. Рухани Асқар, Әлия Сыздықова, Руслан Өміржан, Хабар 24, Франция.